Мексикалықтар жаппай наразылық танытып жатыр. Ел астанасы Мехикода ақыш президенті Дональд Трамптың көші-қон саясатына қарсылық білдірген 20 мың адам көшеге шықты. Екі ел шекарасында соғылатын қабырғаның құрылысына кететін шығынды мексикалықтар төлейді дегенмен келіспей отыр. Қарсылық шараларына елдің өзге де қалаларының тұрғындары қолдау білдірді. Айта кетейік, ақыштың ішкі қауіпсіздік министрі Джон Келли қабырғаның 2 жылда салынып бітетінін мәлім еткен болатын. Құрылыс жұмыстары жақын уақытта басталуы мүмкін. Біз Трамп ұстанған саясатқа қарсымыз, ақыш келімсектер ел екенін ұмытпау керек. Америка солардың арқасында бүтін бір ел болып отыр. Трамптың саясаты тығырыққа тіреп тұр. Біз екі елдің шекарасында қабырға орнатуға қарсымыз. Біз жау емеспіз ғой.